Биылғы хоккейден Қазақстан Республикасы президенті кубығында 4 команда бақсынап жатыр. Олар алдымен айналмалы жүйе бойынша ойна бір-бірімен кездеседі. Осылайша турнирдің тұсаукесер матчында Қазақстан құрамасы мен Лада кездесті. Ойындағы алғашқы шайбаны талеттілік команда өз еншісіне жазғанмен арада 35 секунд өткенде Роман Старченко таразы басын теңестірді. Алайда бұл Қазақстан құрамасының осы кездесудегі жалғыз шайбасы болды. Лада болса ойын соңына дейін Қазақстан құрамасының қақпасына 6 гол соғып, ресейлік команда сенімді жеңіске қол жеткізді. Үш микроциклден кейінгі алғашқы жолдастық кездесу. Құрама осы аптаның басында ғана жиналды. Матчқа келер болсақ, нашар ойнақ деуге келмейді. Қарсыласымыз өз мүмкіндіктерін сәтті жүзеге асыра білді. Ал біз керісінше. Соның салдарынан таблодағы көрсеткіш тіркелді. Дэвид Немировский бастаған Барыстың жаңа маусым алдындағы турнирдегі алғашқы қарсыласы Амур болды. Екі команда ойынның бірінші үзілісіне тең тарқасса, екінші кезеңде Дэвин Броссо есеп ашты. Кездесудің қорытынды бөлігінде елордалық клубтың шабуылшысы Дамир Жафяров таразы басын теңестірсе, бір минуттан кейін америкалық қорғаушы Уилл Бучер Барысты есепте алға шығарды. Қорытынды есеп 2-1, жеңіс Барыстың еншісінде. Победа важна, но жеңіс маңызды, алайда бастысы тұрақты маусым басталғанға дейін команданың ұйымдасып өнер көрсетуінің жақсаруы. Десе де, жеңіске жету әрдайым жақсы әсер сыйлайды. Бүгін барлық команданы ерекше атап өткім келеді. Әсіресе, бұндай жоғары деңгейде алғаш рет ойнаған жастар өздерін жақсы көрсетті. Турнирдегі екінші ойынын Қазақстан құрамасы мен Барыс бір-біріне қарсы өткізді. Кездесу есебін Владимир Никитин қорғаған қақпаның алыс бұрышын дәл көздеген ұлттық құрама қорғаушысы Эдуард Михайлов ашты. Екінші кезеңнің алғашқы минутында Кирилл Паников есеп айырмасын ұлғайтса, Алихан Асетов ұлттық құрама команданың үшінші шайбасын соқты. Қорытынды 20 минуттықта Руслан Оспанов пен Роман Старченко нәтижелі соққыларымен көзге түсті. 5-0 Қазақстан ұлттық құрамасы сенімді жеңіске қол жеткізді. Өз күшімізге сенуге көмектеседі деп ойлаймын. Көбірек шайбалар болса, негізі кеше бір голға ғана емес, одан да көп гол соғуға еңбек етіп ойын көрсеттік деп ойлаймын. Бүгін сол голдарды өзіміз көрдік. Негізі бүгінде одан да көп моменттер болған. 5 шайбаны өзі жақсы деп ойлаймын. Қазақстан ұлттық құрамасын алда жауапты жауапкершілік жүгі ауыр жарыстардың бірі 2026 жылғы Олимпиада ойындарына іріктеудің финалдық кезеңі күтіп тұр. Сондықтан биылғы президент кубогында Барыс сапында ойнайтын ұлттық құрама хоккейшілері Қазақстан намысын қорғауда. Ал елордалық команда осы турнирде клуб жүйесіндегі жастардың өзін көрсетуіне мүмкіндік берді. Хорошее ощущение. Негізгі команда сапында ойнауға мүмкіндік алғанымыз үшін қуаныштымын. Жақсы тәжірибе, жақсы турнир. Бұл біздің дамуымызға тың серпін береді. Оған қоса алдағы өтетін әлем чемпионатында да осы тәжірибе мол көмегін тигізеді. Турнирге қатысып жатқан өзге екі команда Лада мен Амурдың нәтижелеріне тоқталсақ, талеттілік команда 2 жеңіске қол жеткізді, ал Хабаровскілік клуб әлі ұпай олжалаған жоқ. Хоккейден 2024 жылғы Қазақстан Республикасы президенті кубогы 18 тамызға дейін жалғасады. Әсем Таңатар, Нұрбек Қоспанов, Спорт Ревью. Футболдан конференциялар лигасының іріктеу кезеңінде елордалық Астана румыниялық Карнивал командасын жауапты кездесуде 6-1 есебімен ойсырата жеңді. Төрешінің ысқырғынан кейін ойынды қарқынды бастаған Бабаян шәкірттері 13-ші минутта Чинеду есеп ашты. Екінші таймда Марин Томасов есепті еселеп, Астана сенімді алға шықты. Көп ұзамай Чинеду мен Назми Грипши таблодағы есепті 4-0-ге жеткізді. Марин Томасов 75-ші минутта екінші голын соғып, жанкүйерлердің қошеметіне бөленді. Қонақтар сапынан тек Михай Виллисар есеп айырмасын қысқартты, ал ойынның нүктесін Елхан Астанов 84-ші минутта қойды. Астананың келесі қарсыласы норвегиялық Бранд командасы. Шымкенттік Ордабасы Еурокубоктегі жорығын аяқтады. Арменияның Пюник командасынан Шымкентте 1-0 қарымта кездесуде де сол есеп бойынша жеңілді. Сиднеу шәкірттері жиі шабуылдағанмен қақпадан саған ұта болмады. Керісінше алаң иелері қарымта шабуылда нәтиже шығарып, келесі кезеңге жолдама алды. Ойыннан кейін баспасөз мәслихатында Александр Сиднеу өз қызметінен кететінін мәлімдеді. Мен бапкерлік жұмысымды осы жерден аяқтадым. Бұл шешімді мен бүгін ойыннан кейін қабылдаған жоқпын. Мен осыған дейін де айтқан болатынмын. Өкінішке қарай, Еурокубоктегі ойын осы жерден аяқталды. Дегенмен ішкі біріншілікте үздік командалардың қатарындамыз. Ордабасыны жолдан тайдырған Пюниктің келесі қарсыласы Словениялық Селе командасы болмақ. Айбек Намазбаев, Спорт Ревью.
Біздің сенімді серіктесіміз Winline X5 ойынын шығарды. Winline қосымшасын жүктеп, 5 матчтың нәтижесін тапсаң, 5 миллион тенге сенікі болуы мүмкін. Winline төлейді, дауасыз. Оңтүстік Астанамызда бильярдтан сеньорлар арасында әлем чемпионаты жалауын көтерді. Әлемнің 8 мемлекетінен келген 200-ге тарта тастаяқ шеберлері 4 күн бойы біріншілік жүлделерін сарапқа салады. Сеньорлар арасындағы алғашқы әлем чемпионатына Түркия, Ресей, Өзбекстан, Тәжікстан, Әзербайжан, Египет, Қырғызстан және Қазақстан бильярдшылары қатысуда. Жас ерекшеліктеріне қарай екі топқа бөлінген. Алғашқы топта 40 жас пен 60 жасқа дейінгілер өзара мықтыларды анықтаса, 60 жастан асқан бильярдшылар келесі топта бақтарын сынауда. Бокс болсын, күрес болсын, басқа не болсын, жаңағы ветерандардың ортасында жарыстар өтіп жатады әлем чемпионаты. Мынау енді бізге Қазақстанда мына әлем чемпионаты бильярдтан бұл ел ішінде да өте бір сондай керемет дүние деп өз басымыз санаймыз. Және келген қатысып отырған халық та өте сондай бір жақсы қабылдап жатыр. Бильярд спорт қозғалыс адамның интеллектуалдық өрісін кеңейтіп қана қоймай, дене қозғалысын да арттырады дейді ардагер спортшылар. Қатысушылар арасында талай әлемдік додаларда шыңдалған халықаралық дәрежедегі спорт шеберлері де бар. Ресейлік Аслан Бузоев әлем чемпионы болса, жерлесіміз Қаныбек Сағындықов 4 рет әлемдік додада топ жарған. Сондай-ақ әлем чемпионатының жүлдегері Эмиль Мударисов та бақ сынауда. Біріншілік жеңімпаздары мен жүлдегерлері 18 тамызда анықталады. Алматыдан Айсит Астаев, Нурбол Жумаділов, Спорт Ревью. Бірлігі жарасқан Босаға. Талай белді балуанның бозгілімге қадам басқан мекені. Қарағанды облысы, Шет ауданы. Босаға ауылына биыл 90 жыл. Құрылғанына ғасырға жоқ уақыт болған мекеннен, күреш шеберлерінен бөлек, жылқыны жанына серік еткен ұлттық спорттың өкілдері де шықты. Биылғы мерейлі датаға орай, Босаға ауылында облыс деңгейіндегі спорттық шаралар бастау алды. Алдымен аладопқа аңсар ауған аяқ допшылардың жарысы тойдың шымылдығын түрді. Оған аймақтың ең үздік деген 24 командасы келіп қатысып жатыр. Енді мына жерде жеңіске жетеміз деген команда жоқ. Бәрінікі де өте тартысты ойындар болып жатыр. 6 подгруппаға бөлінеді командалар. Содан жеңгендері егер бірдей түссе, ұпай саны бірдей түссе, онда 3-3 доптан тебеді қақпаға. Жеңгенін шығарамыз. Доп додасының жеңімпаздарына қомақты қаржы қарастырылған. Атап айтсақ, чемпион команда 500 мың теңгеге ие болса, күміс жүлдегер 300 мың теңгеден еншілейді. Ал үздік үштікті түйіндеген команда 200 мың теңгемен марапатталмақ. 90 жылдық турнирді сәтті бастағандардың бірі Қарағандыдан келген Жако командасы. Бұған дейін талай турнирде ысылған ұжым топтық кезеңдегі ойындарда қарсылас шыдатпай плей-офф кезеңіне жолдама алды. Босаға ауылына 90 жылмен шын жүректен құттықтаймын. Жарыс өте жоғары деңгейде өтіп жатыр. Ұйымдастыру алқасы, төрешілер, ауыл жігіттеріне рахмет. Осылай қонақ шақырып жатқандарына. Қалған командаларға сәттілік, бізге жеңіс тілеймін. Өз тобында сәтті өнер көрсеткен екі ұжым плей-офф сатысына жолдама алады. Ал жалпы мерейлі мерекеге орай футболдан бөлек көкпар, қазақша күрес, жаяу жарыс және бәйгеден жүлделер сарапқа салынбақ. Фархат Қаналы, Біржан Құлжабай, Спорт Ревью бағдарламасы үшін Қарағанды облысынан. Қыркүйек айында өтетін 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойынын қарсаңында көкпаршыларымыз оқу-жаттығу жиындарын бастады. Алматы облысына жиналған спортшыларымыз көкпар мен көкпер ойындарынан ел намысын қорғайды. Жарысты қабылдау жел болғандықтан Қазақстан құрамасына артылар жүк ауыр болып тұр. Оның үстіне көкпар десе ішкен асын жерге қояр, жергілікті жанкүйердің санында шек жоқ. Ұлттық құраманың бас бапкері де басты қарсылас көршілес қырғыз елінің көкпаршылары екенін жасырмады. Жауапкершілігі мол, сайысқа спортшылардан бөлек жылқылардың да дайындығы жіті назарға алынған. Көкпардан Құдай қаласа әйтеуір жеңеміз деп отырмыз. Көкпөріден әлі де 50-50 болып тұрмыз. Құдай қаласа балдардың дайындығына қарап көреміз енді барынша. Қазіргі таңда кезекті оқу жаттығу жиынын бастап жатқан жағдайымыз бар. Енді бұл оқу жаттығу жиыны тек қана атпен жұмыс жасайтын боламыз. Көкпөрі сайысы бойынша 12 қатысушы өнер көрсетеді. Қос спорттың бір-бірінен айырмашылығы көкпар 2, ал көкпөрі 3 тайымнан тұрады. Сонымен қатар халықаралық стандарт бойынша көкпөрі де қазандыққа, ал көкпарда жерге сылған шеңберде ойналады. Спортшылардың дайындығы үшін көкпар федерациясы тәжірибелі кеңесшілерге сенім артқан. Ұлттық құрама ойыншылары байрақты бәсекеге дайындықтың жоғары деңгейде өтіп жатқанын, сондай-ақ жанкүйерлерге тек жеңіс сыйлаймыз деген уәделерін берді. Балалар өте жақсы,
өте керемет деңгейде дайындық өтті. Көшпенділер ойында ешқандай жаман команда келмейді ғой. Қырғызы бар, өзбегі бар, тәжігі бар. Ешқандай команда қазаққа тең келмейді деп ойлаймын. Күллі түркі жұрты асыға күтіп отырған байрақты бәсекеге қазірдің өзінде 2000-нан астам спортшы қатысады деп күтілуде. Айта кетейік, 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойыны 8-ші және 13-ші қыркүйек аралығында өтеді. Парижде 17-ші жазғы паралимпиада ойындарының өтуіне орай оңтүстік Астанада Қазақстан Республикасы ұлттық паралимпиада комитеті мен Францияның Қазақстандағы елшілігінің мұрындық қолымен рухы күшті деген атаумен фотокөрме ашылды. Суреттерді 2012 жылы Лондон және 2016 жылы Рио олимпиадасында жұмыс істеген француздың белгілі фотографы Диде Эшлар мен еліміздің танымал фотосуретшісі креатор Оспан Али түсірген. Фотокөрме тамыздың 14-ші жұлдызы ашылып, қыркүйектің 14-іне дейін жұмыс істейді. Атлант олимпиадасынан бері қазақстандық паралимпиадашылар 4 жылдықтың басты бәсекесінде осымен 8-ші мәрте бақ сынамақ. Токио төрінде еліміздің атынан 25 спортшы қатысып, қоржынға 1 алтын, 3 күміш және 1 қола жүлде салған еді. Солардың ішінде 3 күміс медаль татами шеберлердің еншісінде болды. Осы Алматы қаласында оқу-жаттығу жиыны өтіп жатырмыз. Біздің Қазақстан құрама командасы 10 спортшыменен қатысады парадзюдодан. Енді біздің күрес күндері 42 айының 5-ші, 6-шы, 7-ші күндері күресеміз. Әрине, үлкен нәтиже күтем парадзюдошылардан және сенеміз оған. Еске салайық, Париждегі паралимпиада ойындары тамыздың 28 мен 42-тің 8 аралығы өтеді. Руслан Бақытжан, Бағдат Сүлеймен, Спорт Ревью. Париж олимпиадасы алдында тамағына суық тигізіп, соның салдарынан еліміз атынан сынға түсе алмаған Елена Рыбакина күні кеше ақыштағы WTA 1000 санатындағы турнирге қатысты. Яғни дәл осы үзілістен кейін қайта кортқа оралып отыр. Десе де Цинциннати қаласындағы байрақты бәсеке қазақстандық теннисші үшін сәтсіз болды. Ол жарысты 2-ші айналымнан бастаған еді және әдегеннен канадалық Лейла Фернандеске есе жіберді. Қорытынды есеп 6-3, 6-7 және 4-6. Матчтың өзі 2 сағат 35 минутқа жалғасты. Аталған турнирге қатысып жатқан тағы бір отандасымыз Юлия Путинцева 2-ші айналымда әлемнің 2-ші ракеткасы америкалық Кори Гауфтан басым түсіп сенсация жасады. 1-ші партияда Путинцева 6-4 есебімен ұтса, 2-шісіне Гауф есе қайырды 6-2. 3-ші шешуші сетте Путинцева жеңісті жұлып алды 6-4. Юлия Путинцева ширек финалға шығу үшін әлемнің бұрынғы 2-ші, қазіргі 37-ші ракеткасы испаниялық Паула Бадосамен кездеседі. Данияр Елеусінов алдағайда шаршалаңға шығады. Кәсіпқой боксшымыз кезекті жекпе-жегін Алматы қаласында өткізеді. Ол соңғы рет желтоқсан айында Астана халықаралық бокс федерациясы ұйымдастырған чемпиондар түні турнирінде сынға түсіп, оңтүстік африкалық спортшыны жеңген болатын. Жерлесіміз бүгінге дейін кәсіпқой рингте 11 кездесу өткізіп, 11-інде жеңіске жетті. 12-ші жекпе-жегі 28-ші қыркүйек күні болады. Алматыдағы бокс кешіне Елеусіновпен бірге Жанқош Тұраров та сынға түсетіні жарияланып жатыр. Бірақ әзірге олардың қарсыластары туралы ешқандай мәлімет жоқ. В столице состоялась регламентированная КХЛ и МХЛ встреча представителей СМИ с руководством клуба. На ней главные тренеры Барысы и Снежных Барсов ответили на вопросы журналистов, а также рассказали о процессе подготовки команд к новому сезону. Генеральный директор столичного коллектива поделился задачами на грядущий сезон и новыми изменениями в составе. Даже не рассматривать другие задачи, просто задача выйти в плей-офф и пройти еще дальше. Мы решили в этом году поменять всех легионеров, сменили тренерский штаб. И я думаю, команда такая, и больше возможностей добавится опять же нашим ребятам. Мы взяли легионеров с опытом игры в НХЛ, поопытнее. Я думаю, они сейчас втянутся, и можно создать хорошую команду. Более того, в этот раз тренерский штаб главной команды подключил к предсезонным сборам 7 юных игроков из Снежных Барсов. Сейчас они помогут Борису выступить на Кубке президента Казахстана. Поскольку несколько хоккеистов основного коллектива отправились в расположение сборной для участия в отборочном турнире на Олимпийские игры 2026. Как я сказал раньше, что у нас хорошо, что провели время 2 недели перед началом сбора с молодым и двухсторонний контракт. Это хорошо было, что увидеть их на маленьких группах. Сейчас, конечно, потом мы у нас перешли на 2 группы, там все включились. Очень понравилось, много ребят.
Первая игра «Бориса» в рамках регулярного чемпионата КХЛ пройдет 4 сентября против «Нефтехимика» дома. А для «Снежных барсов» сезон начнется на выезде 2 сентября. Их соперником будет «Локо» из Ярославля. Тамирис Аскарова, Мия Расхатулло, Спорт Ревью. В последние годы в Казахстане развивается вид спорта для людей с нарушением зрения – шоу-даун. Он сочетает в себе элементы настольного тенниса и аэрохоккея. Спортсмены играют закрытыми глазами, поэтому обыграть соперника помогает острый слух. Партия длится до 11 очков. Тренер по шоу-дауну Айдар Саташев рассказал нам о правилах игры. Суть игры заключается, получается, столб. Суть игры заключается на защищать ворота. Получается, соперник должен забить в лузу соперника гол. Гол идет за 2 очка, потом есть штраф. Это когда попадешь в стекло или мяч улетит за борт. Получается, мяч должен проходить только снизу. А что будет в таком случае, если, например, мяч все-таки попадет в стекло либо за борт? То назначается очко, отдается сопернику. Получается, если этот соперник нарушил, тому сопернику дается очко. Для игры используется бита, мяч со озвучкой, перчатка с толстой поверхностью и очки. Внутри мячика находятся небольшие стальные шарики. Они постоянно издают звук. Благодаря этому игроки ориентируются и понимают, где мяч. И чтобы все на одном уровне играли, одеваются очки. Перчатка для того, чтобы защитить руку, чтобы не было травмы, так как шарик пластмассовый и по руке бьет сильно. И вот, получается, можете попробовать одевать перчатку. Эти ракеты. Да. Получается, вам даем шарик в руку. Вы, когда подаете, вы должны ударить о борт шарик. Получается, вот так бьете, отпускаете. Когда бьете, отпустите резко. Да, вот. Вот с этой стороны соперник отбивает. Уже можете прямо бить. Да, вот. Гол. Получается 2-0. Вы ведете. Семья Сагбасыновых уже второй год занимается шоу-дауном. 3 раза в неделю они приходят на тренировки вместе с дочкой Саидой. Ранее супруги пробовали себя и в других видах спорта, но признаются, что именно шоу-даун оказался самым притягательным. Мы там пару раз сыграли, потом еще, и нас так затянуло в эту игру, что мы аж начали участвовать вот на соревнованиях. Ну, так и, короче, завертелось, закрутилось. Этот вид спорта развивает реакцию, скорость мышления и координацию движений. Также игроки отмечают, что регулярные занятия положительно сказываются на их повседневной жизни. Действительно, когда идешь на тренировку, уже день по-другому проходит. Не такое, то, что ты в быту, там, уборка, ребенок, варка такое. Как-то отвлекает и этим самым как-то позитивнее, что ли. На данный момент по нашей стране 16 филиалов шоу-дауна. Они продолжают открываться в регионах и сельских местностях. Впервые игроки из Казахстана будут участвовать на международных соревнованиях в Швейцарии уже этой осенью. Аружан Маржикпаева, Даужан Сюйгенов, Спорт Ревью.